Армысыздар эфирде шындығы сол бағдарламасы. Қазақта ұлың ер жетіп, қызың балиғатқа толғаннан кейін үйлендіру мәселесі ортаға шығады. Үйлену оңай, үй болу қиын дейтін бұрынғы кеңес одағының теңгермешілдік қоғамында. Бүгінде үйленудің өзі үлкен шаруаға айналды. Ол заманда алып қашып та құда түсіп те үйлене беретін. Бүгінде алып қашқан адамдарға осқырына қарайтын заманға жеттік. Қыз алып қашу біреулердің бағын ашып жатса, біреулердің тағдырын талқан етіп жатады. Енді осылай өзі алып қашудың құрбаны болған Гүлнар есімді келіншектің тағдыры туралы жасалған бейнебаянға назар салайық. Қыз алып қашу үйлену ғұрпының бір түрі. Дәстүрлі қазақ кейде жол жоралғы жасап, қалың мал беруге шамасы келмейтін жігіттің ұнатқан қызын өзара келісімнен кейін алып қашу орын алған. Екі жастың ата-аналары арасында келісім болмаған және қызды өз еркінен тыс алып қашқан жағдайда жігіт жағы ара ағайын мен билер кеңесінің шешімі бойынша айып төлеуге тиіс болды. Алайда екі жақ өзара келісе алмай, қыз алып қашудың соңы үлкен жанжалға ұласатын кездер аз болмаған. Сондықтан қазақ қоғамы жер дауы мен жесір дауына жол бермей, ел арасының ынтымағы мен тыныштығын сақтауға ұмтылған. Ал қазір қалай? Қыз алып қашуға заң бойынша тыйым салынған. Еліміздің қылмыстық кодексінде 125-ші баптың А тармағы бойынша белгіленген. Яғни қыз алып қашу киднеппингке теңестірілген. Ал бұған қарамастан қыз алып қашу үрдісі оңтүстік өңірде көптеп кездесіп жатады. Гүлнар алып қашудың құрбаны. Студент жас қыз сабақтан шығып үйіне қайтып бара жатқанда Nissan автокөлігімен жүздері таныс емес үш жігіт Гүлнарды сүйреген қалпы көліктің ішіне барып тығады. Бірер сағаттан кейін бейтаныс жігіттердің біреуінің келіншегі болып шыға келеді. Бір күн түнеп қалған ол ата-анасына кір келтірмес үшін амалсыз келісім береді. Жүре келе күйеуімді ұнатып бақытты болып кетем деген үміті орындалмады қыздың. Тойға жақын қалғанда ақымақтықпен өзіне қол жұмсап сірке су ішіп ауруханадан бірақ шығады. Қазір ажырасқан. Алып қашудың салдарынан арада қалған періште әкесіз өсіп жатыр. Біреу бас алып қашып кетті. Есімді жиып қарасам, уже барғаныма бір түн болып қойған. Қайта артыма қайтайын десем, абыройымды ойладым. Өзімнен бұрын әкешім абыройын ойладым. Осы алып қашудың зардабынан күйеуімен тіл табыса алмай, қазір жалғыз баласымен өмір сүріп жатқан, барлық осы ауыртпашылықты көтеріп жатқан Гүлнарды ортаға шақырайық. Гүлнар, қош келдіңіз студиямызға. Отырыңыз. Гүлнар, айтыңызшы, кезінде сіз қалай үйлендіңіздер? Өмірімнің өкіншісі осы болып тұр мен өмірімде. Небәрі жасым 18-де. Жұдырықта жүрегімде бір жанға өте қатты ғашық болатынмын. Бар ойым солда, екеуміз де бір-біріміз ұнататынбыз. Алматыға алғашқы рет студент болып келген кезім еді. Сабақтан шыққан кезім ол баланы мүлдем танымайтын мен алып қашып кеткен кезінде. Жолда кетіп барамын. Ары қарап не болғанын білмеймін, себебі мен есім тандырып тастады. Ал көзімді ашып қарасам, уже мен соның үйінде уже бір күн түнеп қойғам. Ойладым, мүмкін артқа қайтсам бәрі де дұрыс болатын шығар деп. Бірақ бұл жерде ең бастысы мен өзімнің абыройымды емес, ата-анамның абыройын ойладым. Қайтқан қыз жаман дейді ғой, ол жерде қанша жеңгелер айтты. Бірінші келген жерің бәрі бақ, екінші келген жерің бейбақ дегендей. Сол бір сөздерге сендім, уақыты келе оған ғашық болып қалатын шығармын, ұнататын шығармын, бару басатын шығармын деп. Бірақ бәрі де өкінішті болды. Сіздер қанша жыл тұрдыңыздар некеде? Жылда болған жоқ, 5-6 ай шамасы ғана. Яғни жарыңызбен бірге тұру отбасында мүмкін болмады ма сонда? Жоқ, ол үйінің ең кенжесі болма. Қысқасы, аса былай өмірге, әлі өмірге дайын бала емес еді. Тек әлі балалық мінездер, тек ішсем, жесем, күлсем, былай артық ештеңе ойламайтын, тіпті үйге келмей қоятын кездер де болатын. Әлі өмірге дайын жігіт деп ойламайтын оны. Яғни үйленудің, отбасылы болудың мән мағынасын, оның ауыртпашылығын түсіне қойған жоқ, салмағын сезіне қойған жоқ дейсіз ғой? Иә, солай деп ойлаймын. Жалпы алып қашуға сіз қалай қарайсыз? Мүлде дұрыс нәрсе емес пе? Мүлдем дұрыс емес деп ойлаймын, иә. Бәрібір Алла екеумізді қоспаған екен. Ол бір ай шамасы өтті, өтпесе ол үйленіп кетті. Бірақ менің тағдырым осылай болып қалды да. Одан кейін мен тұрмысқа шығуды мен тіпті ойлағаным да жоқ. Қазір сіздің бір балаңыз бар ма? Бұрынғы жаңа некеден? Иә, мен сол кезде өмірімнің өкініштісі деген себебі өзіме өзім қол жұмсап қойдым. Өмірде ең қатты жаңылысқаным да сол болды. Сол кезде үш ай бойы больницада жаттым. Сол кезде мен жүкті екенімді байқадым. Қазіргі кезде бір қызым бар, бірақ ол менің қолымда емес. Осы кім Гүлнардың басындағы жағдайға қатысты не айтуға болады? Мысалы, көріп тұрсыздар, мысалы, жалпы қыз алып қашу дәстүрі бар дейміз. Енді бұлай үйленген, үйлене салатындар көп екен қазір жастар. Енді көріп тұрсыздар, мысалы, күйеуі
осы отбасылы болудың осылай алып қашу зардап тиіп отыр. Салмағын сезінбеген. Дұрыс жетіп жүріп үйлендің бе онымен, жоқ бас салып алып қашып кетті ме? Жоқ, мен обаны мүлдем танымаймын. Мүмкін ол менің артымнан сұрастырып таныстырған шығар. Мен өзімнің жақсы көрген жігітім Ақтаудың болатын. Ол жігітті мүлдем танымайтын. Сабақтан шыққан кезде алып кетті. Соны әке шешелері бар ма енді олардың, енді бұл баланың әке шешесі бар ма? Иә, әке шешесі бар. Былай да өмірінде қалтасы тоқ адамдар былай айтқанда. Олары тек мүмкін бәрін ақшамен шешеміз деген ой болған шығар ол. Мен өзім қарапайым ғана отбасынан шыққанмын. Мүмкін сол жағында пайдаланбақшы болған шығар. Үйінің жалғыз ғана баласы. Мүмкін енді ол ойлаған шығар, енді адам болып кететін шығар екеуі. Тіл табысып кететін шығар деп. Оған тіл табысамадыңдар екеуі. Енді сана сезімі бар, иманы бар адам, егер шынымен де көңілі болатын болса, еш болмаса бір ауыз айтып, маған сезімін білдірсе де болар еді сол сәттерде. Өйтіп бас неғып алып қашып кетудің. Сол алып қашып кеткенін кейін енді былай жылы жүзбен қарамады ма сонан? Жылы жүзбен қарағанда сол бір екі күн қысқасы үйтем деген сияқты біраз әңгімелер айтты. Бізде ол енді дәстүр бұрыннан қалған алып қашу деген болады. Алып қашып кетеді. Бірақ енді жолда келе жатқан адамды алып қашу деген ол енді дәстүрде жоқ нәрсе. Ол енді қарап тұрсаңыз ол мұның рұқсаты жоқ. Не оның үйінің рұқсаты жоқ, әке шешесінің рұқсаты жоқ. Екеуі өзінен өзі анау келді де бас салып алып қашып кетті. Ол енді алып қашып кететіндей мал емес, басқа бір зат емес. Ұрлап кетеді оны. Адам баласы ғой ол. Екі ортада бір таныс адамдар болды ғой негізі, сізді жаңағы сол жігітке сыртынан бір таныстырған бір сондайлар болды ғой. Мен ол баланы мүлдем көрмегенмін. Мүмкін ол мен сыртынан бай-бай қараған шығар, бірақ мен ол баланы алдында мүлдем байқамағанмын. Үйленем деп шешкен жігіт қой енді өзінше. Өз бетіне солай шешкен шығар. Мен ондай шешімім болған жоқ. Сонда енді барғаннан кейін әке шешесі бұл баламыз үйленетін еді. Қарағым айналайын қала ғой жарығым анау мынау деген тегі бір сөз болды ма әке шешесінің де деген. Сен енді ешқайда қозғалма, осы жерде тұрғын, сен осы үйдің иесі боласың, осы үйдің адамы боласың деген. Иә, ол сөздерді айтты. Бірінші келген жерің бәрі қызым бақ қой, екінші барған жерің бейбақ қой деп. Енді тек қана бірінші барған жерім бақ екен деп қайдағы жоқ біреуге мен тұрмысқа шығып кете берме деп болмайды ғой. Енді бірінші баста ойладым бауыр басып кететін шығармын деп, оны мен 5-6 ай өмір сүрдім. Бірақ ол жігіт бәрібір де өмірге деген көз қараса әлі. Енді сенде қазір бала болды, бір қызың бар. Ол қызыңды іздейтін адам жоқ қой, ана әке шешесінен сол біздің немереміз бар екен мына жақта деп. Олар менің де перзент бар екен білмейді. Перзент сол жаңағы жігіттен ба? Иә. Заңды некеде тұрған жоқсыздар бірақ. Жоқ, тойға 10 күн қалған кезде өз өміріме өзім балта шаппақшы болдым. Енді қалай балта шап? Қандай түсінік? Аборт жасадың ба? Немесе өзіңді өзіңе қол жұмсағың келді ме? Бізге кішкене түсінікті болсын. Иә, өмірден тойдым деп айттым, бірақ өмірдің қиыншылығы да, бірақ өмірдің қуанышты кездері алда екен, ол жағын мен білмеппін. Сол үшін де өкінемін сол күндеріме. Ал ол бала менде бар екенін мен сол кезде больницаға түскен кезде білдім. Енді сен сол айырылысу жөнінде сол больницадан кейін ғана шешімге келіп отырсың ғой, иә? Иә. Басындағы жағдай енді мысалы қазір Мақашаға Ибрагима мысалы бұның басында осындай бір жағдай бар да. Жалпы қазір адам құқығы деген бар, енді алып қашу мысалы бұрын кезде болған шығар. Қазір көбіне келісіп құда түсіп алады ғой. Жалпы осы кім Гүлнар осындай бір жігіттің осындай бір үйленудің құрбаны болып отырды. Жалпы алып қашуға қалай қарайсыздар осы мәселеге қатысты? Жалпы алып қашу біздің қазақтың дәстүрінде бұрыннан бар нәрсе, өзі баяғыдан келе жатқан. Бірақ енді қазіргі заманда алып қашудың өзі екі түрі бар. Біреуі қыз бен жігіт екеуінің келісіп махаббат болып жүріп, сосын олардың жаңа қыздың елмаса әке шешесінің материалдық жағдайларына байланысты олар қызды жақсылап, қазақтың салты ғой, жасаулап өйтіп шығарып салуға шамалары келмейтін жағдайда қыздың өзінің келісімменен алып қашып кететін жағдай бар. Ол өзінің ол жақсы нәрсе енді. Ал екіншісі бір көрмейтін, білмейтін, бұрын танымайтын адам, жаңа мына қызымыз Гүлнар сияқты басып алып кету, бір ағайындардың үйіне тойға қыдырып барып отқан кезде сол ауылдың бір жігіттері жаңағы
қыдырып қайтайық деп машинаның қызып үйіне алып келетін сондай алпашулар бар. Бұл енді өте ыңғайсыз, өте қолайсыз, өте ауыр нәрсе мына қасымызда заң саласын жігіттер отыр ғой. Бұл заң жүзінде жазалануға тиісті. Сосын бір жағынан осы алпашу жаңағы енді жігіттер көңіл кеткеннен кейін бір ақымақтық жасаған шығар. Сол үйіне барған кезде басына орамал салып сөйтіп зорлап отырғызып жатқан әкешісі жауапқа тартылу керек ау деп ойлаймын. Солардың я өткені ол ана қыздан оларда бала сүріп отыр ғой. Сұрамай ма айналайын сен ықыласың мен болдым ба болмады. Ол жылап еңіреп отырса оны зорлап отырғызып қою, зорлап келін қылып алу ол ешқандай тәртіпке де адамгершілікке де келмейді ғой деп ойлаймын. Мен айтар едім жаңа екі жағдай дедіңіз ғой. Біреуі ризашылықпен алады жаңа материалды жағдай. Екіншісін мен айтқым келіп отыр. Қыздан қорқатын адам алып қашады. Сөз айтуға қорқады. Салмағынан қорқып алмаған ер емес ез менің ойымша. Сол себептен сөз байласып ризашылықпен пайғамбарымыз айтады. Ризашылықпен басталған істе береке бар дейді. Ризашылықпен басталу керек менің. Баяғыда бір ауылға бір келін қыз ұрлап келіп жаңа қарындасымыз сияқты. Машинадан түспей жатыр дейді. Мынандай апаларымыз қарындасым, қызым түсе ғой, түсе ғой. Түспеймін дейді. Неге десе сүймеймін ғой деп айтады. Сөйтсе ана әжеміз айтады дейді, кім сүйіп қосылды дейсің, бара-бара сүйісіп кетесіңдер ғой деп. Енді ол жерде әжеміздікі дұрыс емес. Сол себептен ондайға өзім қарсымын. Жалпы айтқанда тарихқа үңіліп қарайтын болсақ, баяғыда Мағжан Жұмабаевты бір қызға әкесі құдасы түсіп қалғанда өзі татармен қашып кетеді. Татар алып қаша ма или татарды бұл алып қаша ма білмеймін. Тарихта бар, енді жаңа апамыз айтты, дәстүрімізде бар деп. Кімді еңлікті кебек алып қашады мысалы. Сол алып қашу деген бар, бірақ енді ризашылықпен құда түсіп алған дұрыс қой деп ойлаймын мен өзімше. Ал Бағлан айтыңызшы, жалпы осы қазір қыз алып қашу фактілері көптеп кездесе ме? Арызданушылар қыз тарапынан болсын. Жақсы, міне қазір ғана қарындасымыздың оқиғасына үңілетін болсақ, былайша айтқан кезде мүлдем салт дәстүрге қатысы жоқ деп те айтуға болады. Себебі былайша айтқан кезде бұл жерде енді қыздың да кішкене несі жаңағы жастығы байқалған шығар, заңға сүйенбеген. Яғни мынау қазіргі бүгінгі таңның заңнамасына сүйенетін болсақ, мынау адам ұрлау, яғни 125-ші бап мына қылмыстық заңның Қазақстан Республикасының заңнамасында өзінің жауапкершілігі бар. Былайша айтқан кезде 4 жылдан 7 жылға шейін өзінің жауапкершілігі бар, қылмыс болып табылады. Мынау қарындасымыздың мен қазір сөздерін тыңдап отырсам, талдырбап кетті дейді. Ертесіне түсіндім, үйде ояндым дейді. Былайша айтқан кезде бұл енді қыздың жаңағы қылмыстық жолмен. Былайша айтқан кезде толық қылмыс санатына жатқызуға болатын іс-әрекет. Салт-дәстүр дей беруге де болмайды. Мынау мынау біздің тәуелсіздік алғанға дейін заңнамамызбен салыстыратын болсақ, Қазақ СССР-нің жаңағы қылмыстық заңнамасында арнайы подпункт болған 106-шы бапта осы дәл қыз алып қашуға қатысты мәселелер талқыланған. Ол жерде яғни жаңағы ағаларымыз да үлкен әпкелеріміз де айтып кетті, әкешесі қарсы болмаған жағдайда, яғни екі жақтың бітімгершілігі нәтижесінде қыз алып қашу жаңағы орын алу керек. Қыз алып қашқан кезде жаңағы келіннен әкешесінен ақша талап ету фактілері де орын алады. Ол да үлкен қылмыс. Малды ұрлап қашса малға қарағанда енді адамның дәрежесі кішкене жоғарырақ қой. Мал алып қашса да оған да қылмыстық жауапкершілікке тартылады. Бауырым айтып отырғандай әкешелер жаңағы келісіп бітім келісімге келсе ондай жағдайларда кейде жаңағы мынау қылмыстық іс болып есептелінбейді деп жатыр. Мен бұл нәрсеге де кішкене өз ішкі қарсылығымды айтайын. Әкешелер өзі кейде келісе береді. Олар жаңағыдай бір ақшаға дүниеге байланысты ма әлде бір бірінен ма елден жұрттан ұят болады, енді қыз есік көрді деген аты жаман қайтып алып кеткен деген сияқты сондай бір келісімдер келіп қалуы мүмкін. Бірақ анау қыздың тағдырын ойлау керек қой. Қыздың өз ішкі жан дүниесі оны қаламай тұрса, ол бір екі күн немесе бір апта сол үйде қызмет істеп кетіп қалатын адам емес, ол мәңгі тұратын адам сол үйде.
Сондықтан өзіңше көңіл қаламаған, жаны жүрегіне ешқандай әсері жоқ адаммен өмір сүр деп әкешісі екеуі келісіп кеп тастап кетті.